бүгін құрметті көрермендер, тікелей эфирдеміз. Өздеріңізбен бірге ұлттық арнада әдеттегі дәстүрге сәйкес өмір көркем жобасы. Өздеріңізбен бірге соңғы өзекті мәселелердің, жаңалықтардың хабаршысы болып, сұрақтарыңызға жауап алуға асықпыз. Және әрине біздің студиямызға келетін бағдарламамыздың кейіпкерлері өздеріңізге өз өміріндегі жетістіктің құпиялары, жақсы нәтижелерге жетудің қадамдарымен лайфхактары деп айтсам түсінікті бола ма білмеймін. Сол жетістіктерінің негізгі сырымен бөлісетін болады. Қысқасы, бұл тікелей эфирдегі тегін тренинг және бүгінде біз өздеріңізге барынша таным көкжиегін кеңейтуге арналған ақпарат беруге тырысамыз. Сонымен тақырыптарымызға бір шолу жасап өтейік. Солтүстік Қазақстан облысының студенттері су тасқынымен күресіп жатқан жандарға 100 келі бауырсақ пен самса пісіріп елді таң қалдырып жатыр. Ал Баян өлкедегі оқушылар жылу жинап жөнелтіп үлгерген. Су тасыған өңірлердегі еліміздегі ірі компаниялар қанша қаражат бөлгенде бүгін талқылаймыз, анықтаймыз. Сонымен қатар өзге де тақырыптар бар. IT саласындағы соңғы жетістіктер қандай? Стартаперлер дрон қолдануда қандай жаңалық енгізіп жатыр? Жедел жәрдем қызметін тез шақыру қосымшасы пайда болыпты, оны жасаған кім, ол туралы не білеміз? Және бүгін анықтаймыз соның барын. Сонымен қатар болашақ стипендиясына және 500 ғалым ғылыми тағылымдамасына құжат қабылдау басталғанын айтқымыз келіп тұр. Және оған қатысты түрлі сауалдарыңыздың көкейде оянатыны анық. Сондықтан біз осы бағыттағы арнайы сарапшыны студиямызға шақырып отырмыз. Мүмкіндік болса тікелей эфирге хабарласып, шетелде білім алуға, тәжірибе алмасуға арналған қадамдарды біліп алыңыз. Сонымен бастайық ағайын. Өмір көркем. Құрметті көрермендер, солтүстік Қазақстан облысындағы жоғары оқу орны студенттері су тасқынымен күреске атсалысып. Бірі волонтер болды, енді бірі ұстаздары мен құтқарушыларға нан өнімдерін пісіріп, тамақтандырып жүр екен. 100 келіге жуық бауырсақ пен самса пісірген студенттермен қазір біз сұхбат құрғымыз келіп тұр. Бұл қандай масштабтағы шара болғанын енді өздеріңіз көріп тұрған сияқтысыздар. Сонымен бізбен қазір Қозыбаев атындағы солтүстік Қазақстан университетінің студенттері Диас Ешанов, Аружан Бауыржан байланыста. Қайырлы күн, Диас, Аружан. Қалайсыздар? Мен естіп тұрсыздар ма? Біз сіздерді байланыстамыз ба? Иә, естіп тұрмын. Тамаша. Қалдарыңыз қалай? 100 келі бауырсақты, 100 келі бауырсақ пен самсаны. Бір центнер ғой енді былайынша алып қарағанда. Қанша адам жүріп, қанша уақытта дайындадыңыздар? Шыны керек, оны мен біздің кафедреміз емес, басқа маман студенттер айналысқан болатын. Егер видеолар қарсақ, ета 20-ға жуық адам көмектесті, соны пісіруге. Сонда бізге университет... Біз университет мамандарымен байланысқа шыққанда сіздерді осы онлайн сұхбатқа шақырып еді. Сіздер нақты ақпарат деп, онда сіздерге сұрасам ештеңе білмейсіздер ма енді? Қатысқан жоқсыздар ма бұл шараға? Қатыстық, бірақ та соны бірнеше күнде жасаған. Оны ТПП технологтар, мұғалімдері және де студенттері қатысқан. Әртүрлі кафедраның мұғалімдері де оны жасаған. Бөліп-бөліп, иә? Бөліп-бөліп. 100 келіні бір күнде емес, бөліп-бөліп, әр күнге бөліп пісірдіңіздер, иә? Солай ма? Иә. Сосын сіздер қанша студент болып тараттыңыздар? Қайда тараттыңыздар? Қалай болды процесс, айтып берсеңіздер? Үшінші студент маған есімін бермеді. Кешірім сұраймын, таныстырып өтсеңіз өзіңізді, ел жұрт естіп отырсын есіміңізді. Иә, сәлеметсіздер ме? Есімім Омаровым. Музыкалық білім мамандығы студентімін. Тамаша. Қуаныштымыз осындай белсенді, мықты, ер жүрек, жау жүрек белсенділерімізбен, волонтерларымызбен танысқанымызға. Сонымен бауырсақ тарату процесі қалай болды? Кімдерге? Негізінен енді сол жерде құтқару қызметіне дамба салып жүрген адамдарға тартқан шығарсыздар, иә? Иә. Және де пострадавший жанұяларға біз соларға көмек көрсетіп, өзіміздің кафедрамыздың, педагогикалық кафедрамыздың жүзінде, қамқорлық жүзінде, қамқор тим волонтерлік белсенділікпен біз өзіміз де оларға көмектестік. Үстеріңізде тұрған форма, иә? Волонтерлардың формасы ма бұл? Бұл біздің қамқор тим және Қозыбаев университет
МГМ-ада. Яғни университеттің өзінің волонтерлар тобы бар, ол қамқор тим деп аталады, дұрыс па? Тамаша, енді осы апатты жағдайда бір айға жоқ уақыт болып қалды ғой, ең белсенді жұрт ол әрине жастар, студенттер, волонтерлар екен. Күн сайын айтып өтіп жатырмын, рахмет сіздерге. Тағы қандай жоспарлар бар? Құтқару жұмыстары, апат салдарын жою, зардап шеккендерге көмек әлі де жалғасып жатыр. Қатарларыңызға көмек керек болса, қолдаушылар керек болса, эфир арқылы айтуға болады. Бізге әр өңірден гуманитарлық көмектер келеді. Мешіттен, сол гуманитарлық көмекті жинақтап, бәрін болып, бәріне бірдей етіп, табыстап, таратып, сондай жұмыстармен айналысамыз. Жанұяларға және де мешіттегі, мысалы, аяла қарттар үйіне, және де сәби үйі, ана үйіне, біз су және де әртүрлі азық түліктер, әлеуметтік гуманитарлық заттарды әкелдік. Ол мысалы матрастар, су, әртүрлі парашок сияқты памперстер осылай болып біз жиналып, әр күні біз бір аптадан асып 80-ден жуық жанұяға көмектестік. Тамаша, бәрекелді. Жақсы, енді күш-қуат тілеймін өздеріңізге. Көп рахмет сұхбатқа шыққандарыңызға. Рахмет. Амандық болсын. Лайым бейбіт күн болсын. Ярдақты ағайын, жалпы енді жұмыла көтерген жүк жеңіл дейді ғой. Баян өргейдегі қазақ бауырларымызда, оның ішінде 6-шы сынып оқушылары су тасқыны болған аймақтарға көмек ретінде ақша жинап жіберіпті. Халықпен бірге екендерін білдірген кішкентай бауырларымызға біз осы ретте 1000 алғыс айта кеткіміз келіп тұр. Бұл процесс қалай болды? Видеода көрініс табар, қарап көрсеңіздер болады. Өзін ғана ойлаған жамандықтың белгісі, өзгені де ойлаған адамдықтың белгісі. Бір үй аш болса, бір ауыл аш, бір ауыл аш болса, бүкіл ел аш. Біз күнделікті керектенетін тәтті заттарға алатын ақшамызды осы жолы қазақстандық достарымызға жібереміз. Сыныбымыздың және де мұғалімімізің атынан қазақстандық достарымызға 200 мың төгіріп ұсынамыз. Қазақстан Республикасында кейбір өңірлерінде су тасқыны болып жатыр. Қазақ халқы басына іс түссе бір-біріне көтеретін бауырмал жандар, Монғолиядағы барша ағайындарға Қазақстанға көмектесуге шақырамыз. Біз біргеміз! Біз біргеміз, шынымен де қошақан өздері. Тәп-тәтті болып, өздері жаттап алып, келісіп, әдем болып, қатарға тұра қалып, жарасып, осындай өздерінің ыстық лебіздерін жеткізіп жатқанына шыны керек көңіл тоқ болып қалады. Ардақ тағай, білесіздер ма, осындай кезде қандай болсын көмек өте маңызды. Ол жаңағы енді біз жаңағы өздеріңіз естіп жатырсыздар, осы студияға талай мәрте бизнес өкілдері, блогерлер келіп жатыр. Көмек көрсетпегені үшін, көрсетілген көмектің көлемі үшін сынап жатқандар, жаңағы аз бердің деп жатқандар да бар. Бірақ бұндай кезде шыны керек гуманитарлық, нақты материалдық көмек қана емес, қандай жағдайда да эмоционалдық қолдау. Ол ең бір үлкен ауқымды күштің белгісі деп айтар едім. Сондықтан біз сіздерге осы мүмкіндігінше қай тұрғысынан болсын, қай тарапынан болсын қолдауын көрсетіп, керек сөздерді айта білген, керек көріністі көрсете білген жандармен бөлісуді жалғастырамыз. Енді тасқыннан зардап шеккен өңірлерге көмек көрсету жалғасын тауып жатыр. Жаңағын айттым, бизнес өкілдері әсіресе президентіміздің нұсқауымен, айтуымен, жалпы өз бастамаларымен де үлкен қолдауын көрсетіп жатыр. Мысалы, Қазминерал тобымен Қазақ мыс корпорациясы жауапкершілігі шектеулі серіктестігі 800 миллион теңге қаржы аударды. Студиямызға енді қазір біз Қазақ мыс корпорациясы жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің өкілі, оғанмен байланыс департаментінің басшысы Арман Тілеукенді шақырғымыз келіп тұр. Ол кісі осы көрсетілген көмек жиналған жылу туралы егжей-тегжейлі айтып берсін. Келіңіз, Арман. Қайырлы күн. Қош келдіңіз, түрлетіңіз. Қайырлы күн. Жалпы енді сіздің атыңыздан бүкіл компанияға
акционерлерге халықтың атынан алғыс айтуға рұқсат етіңіз. Өйткені бұндай уақытта өзі мемлекет басшысы айтты ғой, бизнес әсіресе бір үлкен бір құтқару қызметін, ең үлкен ірі құтқару қызметін атқарады деп. Сондықтан енді қазір ұлттық арнаның бәрі көріп отыр. Алғыс айту үшін өздеріңізді шақырып алып отырған жайымыз бар. Өздеріңіз айтып толықтырып берсеңіз. Енді бұл алғыс айтатындай жағдай емес. Сіздерге көп рахмет, шақырғандарыңызға көп рахмет, ақпаратпен бөлісіп отырайық деп. Енді бұл жағдай деген енді бүкіл қазақстандықтарды біріктірді. Иә, біріктірді деп айтуға болады. Ол енді есімізде бар әлі Қызыл Ағаш трагедиясы. Сол Қызыл Ағаш трагедиясы болған кезде бүкіл Қазақстан жұмылып бір жұдырық болып, бір ауылдың бәрін салып тастап, үкіметте атсалысты ол кезде, бірақ ол кезде дамбы болса, авария, дамбыда авария болса, осы жолы апат деген енді өздеріңіз көріп тұрсыздар, бүкіл не ауылдар емес, қалалар судың астында қалып жатыр, адамдар үйсіз, малсыз қалып жатыр. Енді олардың өмірлері болашақта не болады дегендей сұрақтар бар ғой. Сол сұрақтарға жауап беретін болсақ, біздің компаниядан бөлек, қазір енді компанияны жасап жатқанын айтып беріп өтіп, одан кейін біздің жұмысшылар жасап отырғаны бар. Қарапайым өзіміздің шахтанасында жүрген шахтерлар, иә, олардың әңгімесін атап айтып өтем. Ең бастысы Қазақмыс корпорациясы адынан ғана емес, Қазминералс компания тобынан ең басты басталған кезде, осы апат басталған кезде 800 миллион жіберілген болатын. Одан кейін онымен қоймай біз алғашқы этапта, одан кейін онымен қоймай ауыр техника, сол Батыс Қазақстан облысына арнайы ауыр техника жіберілген болатын. Сол КТЖ-ның көмегімен бәріміз бірігіп бір жұдырықтай техника қазір сол аймақта жұмыс істеп жатыр. Енді дамбылар көмектесіп жатыр ма, ол жерде енді салдармен күресіп жатыр ма, оны айта алмаймыз қазір, иә. Бірақ одан кейін онымен қоса компанияның инициативасымен біз осы аптаның аяғында екі фура товар жіберілген болатын. Гуманитарлық көмек. Ол гуманитарлық көмек өзіміздің жұмысшылармен өз қолдарымен жинап жіберілген көмек болатын. Акционерлердің қаржысы емес, жұмысшылар өздері. Акционерлер негізі ол ұсыныс жұмысшылардан болып, акционерлер қолдады деуге болады. Өйткені сол фураның техниканы бар, осы видеоны көріп отырмыз ғой, бұның бәрін енді акционерлердің қолдауымен өзінің жұмысшылар жасаған. Онымен қоймай қазір бір сәт кешіріп жатырмын. Сол жұмысшылардың видеосын мен көргенмін әлеуметтік желіде. Иә, біз көрермендерге бір өз бөлек өздерінің бастамасымен болғанын көрсетіп өтсек, қазір бар болса, қыздар. Жұмысшылардың үндеу жасаған видеосы бар еді әлеуметтік желіге арналған, соны. Міне бүгінгі күні гуманитарлық көмекке келіп жатқан біздің 57-нің жігіттері, батырлары, Алла тағала разы болсын, эстафетаны қабыл етіп, өздерінің тараптарынан қазіргі таңда көмектерін әкеп жатыр. Ассаламу алейкум баршаңызға. Көпті көрсе көл болар дегенмекші қазақ. Мынау қазақша аты Петропавл, Қызылжар. Қызылжар елді мекенінде біз аздай болсақ та көптен көріңіздер көмектеріңізді. Кешегі Сароба кенішінің эстафетасын қабылдап, бүгін 57 шығыс жезқазған кенішінің кеп отырып, Қазақмыс майтынын сервис. Алла разы болсын, әрбір жақсылық жасаймын деген жігіттерді біз осы жерде күтеміз. Негізі 57 деген ол ең ірі шахталардың бірі. Ең ірі шахталардың бірі, иә, дұрыс айтасыз, Сәтбаев қаласында орналасқан. Бұл жұмысшылардың үндеуі енді эстафета деген басқа аймақтармен емес, бұл негізі Жезқазған, Ұлытау, Сарыарқа бір-біріне эстафета жіберіп жатыр. Соны ол үндеуді негізі эстафетаны басқа шахтерлар да қолдайды деген ниет бар, иә. Енді осы аптадан бастап біз ақырындап бөлісіп отырамыз, қай шахта, иә, қандай гуманитарлық көмек жинағанын. Оны міндетті түрде біз енді пиар служба болғасын, өзіміз күнделікті әлеуметтік желілерде, өзіміздің сайтымызда бар, орналастыратын боламыз ол ақпаратты. Мен енді Сәтбаев Жезқазған халқын танитын болғасын, 57 дегенде маған мысалы ыстық есіме түсті. Ой, 57-нің жігіттері жарайсыңдар деп. Өткен енді атқарылған жұмысты бәрібір біліп жүргені, қандай бір кеңдік, мәртік бар екенін біліп жүргені артық етпейді ғой. Бұлар енді бұл кісілер енді пиар үшін жұмыс істеп жатқан жоқ. Шын ниетін өзі іштен шығып жатқан
халқына көмектесейін, басқа сол зардап шеккен аймақтарға көмектесейік деген ақ ниет. Кім-кім, бірақ шахтерлер пиар үшін жұмыс істемейді. Соны айтам. Бірақ неше түрлі әңгімелер шығады. Мысалы, бұрынғы қарап тұрсам, шахтерларға, там шахтерлер не істейді, там зарплата алғасын бар, өздері арақ ішеді, айтып кетеді деген де әңгімелер бар. Бірақ мына видеоны көріп, ана ол әңгіме там шындыққа келмейтінін көрсетті. Бұл ескі көзқарастар. Ал енді акционерлер? Бұл енді біздің тарапынан, акционерлердің тарапынан бөлінген қаражат, соңғы бөлінген қаражат енді бөлет деген шешім бар. Әлі бөлінген жоқ, бірақ шешім бар. 40 миллиард теңге қаражат бөлінеді деген шешім бар. Оның былай нақты бағыты бар ма? Әлде ол бағытты енді қазір үкіметпен бірге бірігіп шешіп атқан шығар, талқылаған шығар. Енді ол негізі бағыты анықталғаннан кейін ол ақпаратты да біз негізі түрде береміз. Енді Қазминералс өкілі келіп отырғаннан кейін жалпы осындай қазақ кешірім сұраймын. Я, доссыздар ғой? Доссыз. Я. Жалпы көп халық еліміздің әр өңіріндегі көптеген ер азаматтар әсіресе сонда жұмыс істеуге асық, иә, жұмыс істегісі келеді. Қалай қатарға қосылсақ деген сияқты. Осы ретте жалпы вакансиялар толықтыру мүмкіндіктерін туралы айтып берсеңіз. Вакансиялар толықтыру ақпараттың бәрі енді бұл сайтта, ресми сайтта орналастырады. Бәрі ашық түрде. Қазір енді ниеті бар адам, шахта жұмыс істейтін деген ниетті адамды біз қабылдауға қашанда дайынбыз. Тамаша. Yeah. Ең бастысы кеңейе беріңіздер дегіміз келеді. Жалпы ұрыс несиелеріңіз көбейе берсін, өйткені біздің жа экономикалық донорлардың бірі ғой. Біз жағы жез қазғанға қарап отырады, батысқа қарап отырады, не дейді, қалай көмектеседі деп, сондықтан осындайда қарап қалмағандарыңыз бірінші болып қаржы бөлген ол. Менің ойымша енді үлкен қадам. Рахмет айтамыз келіп, сұхбат беріп, бәрін түсіндіріп айтып бергеніңізге. Енді құрметті көрермендер, тағы бір елді жігерлендірген кейіпкерлеріміз туралы айтып бергім келіп тұр. Қандай жағдайда да мен де қосақ қодай қатар жүзіңдер дейді біздің келесі кейіпкерлеріміз. Олар осылай деп елдің басына туған қиын қыстау кезеңде көпшілікке мотивациялық тілек айтқан, көңілге демеу болатын видео түсірген. Бұл Атырау облысы Құлсары қаласынан ерлі-зайыптының жұбы видеосы әлеуметтік желіде үлкен танымалдыққа ие болды. Бір көріп алсақ болады. Мынау деймін, ертеде ана үйленіп отырған кезде қосақ құлдай көлде қатар жүзіңдер деп тос айтып еді. Сол тосыны 34 жылдан кейін тірек қабыл болып, қосақ құлдай екеуміз көлде жүріп құшақтасып, бір-бірімізді жетектеп. Ал осы біздің жағдай. Иә, енді кез келген жағдайға юмор керек дейді ғой. Енді ағамыз, Асқар ағамыз кішкене күліп ситуацияға шамалы жеңілдік беріп жатқан сияқты. Осы кісілер Атыраудың енді қосақ қу бізбен қазір байланыста. Асқар мырза Құлсарыдан онлайн сұхбатқа шықты бізбен. Қайырлы күн, Асқар мырза, қалыңыз қалай? Саламатсыздар ма? Жақсы, шүкір. Асқар мырза, аққуыңыз қайда, сыңарыңыз қайда? Қазір ол кісі жұмыста. Аха, түсінікті. Мына жақта енді түсірген видеоларыңыз, әзілдеріңіз бүкіл Қазақстан халқына тарап кетіп жатыр, білесіз бе өзіңіз, хабардарсыз ба? Иә, көріп отырмын әлеуметтік желіден. Иә. Асқар мырза, сәл экраннан алыстау отырсаңыз, бет жүзіңізді толық көрсін ел жұрт. Тамаша. Бұл видеоны қашан түсірдіңіздер? Бұл видеоны сол біздер бесі күні сол шарбағымызға келіп су кірді қаламызға. Енді от пен су тілсіз жау дейді ғой. Құрсай өзені арнасынан асып шығып келіп осы Сұлай халқына бірталай қатер төндірді. Соның ішінде біз де бармыз. Қай уақытта да халықпен, елмен біргеміз. Сол видеоны сол үйімізді қарауға барып тұрғанымызда ағамның баласы інім хабарласқан болатын. Жағдайларыңыз қалай, не істеп жатсыңдар, бізден қандай көмек, суға киетін киімдер жіберейік пе деп. Сол кезде түсіре салғанбыз сол хабарымызды деп, көрсетейік деп жаңағы інімізге. Сөйтсе танымал болып кетіпті, иә?
Я содан кейін сондай неге жеттік енді. Не деп жатыр ел жұрт, не деп қандай реакция беріп жатыр? Пікірлерді оқып жатырсыз ба? Енді ел жұрт сөздің астарын жақсы түсініп тұрған сияқты негізі. Ешқандай ондай артық сөз жоқ. Түсінікті. Рахмет, Асқар Мырза. Қашанда сыңарыңызбен бірге болыңыз. Рахмет, рахмет сіздерге де хабарласқандарыңызға, жұмыстарыңызға сәттілік. Рахмет көп. Аман жүріңіздер. Иә, суда жүзбей, қатар жарасып, әдемі болып жүрулеріңізді бұйыртсын. Көп рахмет. Иә, су мен отпен, тілсіз жаумен сынамасын ең бастысы біздің халықты. Рахмет сізге келіп сұхбат бергеніңізге. Бізде аздаған үзіліс, сосын хабарымыз жалғасады. Тікелей эфирдеміз, ардақтаған хабарымызды ары қарай жалғастырайық. Кішкене енді апатты жағдайдың беті бері қарап келе жатқан сияқты. Көпшіліктің уайымы сейіле бастады. Біз әрдайым біргеміз, біз әрдайым жылу жинап, гуманитарлық көмек жөнелту процестері әлі де жалғасын табуда. Дегенмен күнделікті өмірге, жаңағы жұмысқа, тіршілікке араласа бастаған халық көбейді. Мысалы, Астанада 17-19 сәуір аралығында өткен аптада Техновумен деген Орталық Азия жасанды интеллект болашағы халықаралық форум өткен болатын. Сарапшылардың айтуынша, IT 2030 жылға қарай әйелдерге арналған негізгі мамандыққа айналады дейді. Бұл енді сөзімізге дәлел келесі қонақтарымыз. Мысалы, Қазақстандағы IT саласы жыл өте дамып келеді, сөзімізге дәлел. Келесі қонақтарымыз жаңа айтып отқанымдай студияға шақырып алайық. Астана IT университеті Smart City орталығында ғылыми қызметкер Зарина Құтпанова және Impro компаниясының бас директоры және негізін қалаушысы стартапер Аружан Медия біздің студиямызда. Ендеше шақырайық IT саласының майталман болған аруларымен сұхбатымызды жалғастырайық. Келіңіздер, құрметті арулар. Жайғасыңыздар. Бері отырсаң кішкене бір-бірімізге орын бер. Негізі IT-шник деген термин бар ғой енді. IT деген кезде жағы худи киіп алған, капюшон киіп алған, мына жерінде құлақ қабы бар үлкен, кроссовкамен жүретін жігіттерді елестетеміз. Міне ол бүгінгі заманның IT арулары. Өте әдемі. Мен өзі жалпы қазақ аруларымен үнемі мақтанатын себеп іздеп отыратын жайым бар. Сонымен қош келдіңіздер. Сізде дрондарды басқару? Менде. Керісінше? Менде, иә. Бізде есімім Зарина болады, Құтпанова. Өзім Астана IT университетінде аға оқытушы жұмыс жасаймын. Қосымша Астана Хабта қазір бір керемет жобаны алып отырмыз. Дронтех центр аштық. Менің бүкілгі өмірім соңғы 5 жыл, негізі 13 жыл бойы осы білім саласына жұмыс жасаймын. Соңғы 5 жыл докторлық диссертацияның тақырыбы осы дрондарға байланысты болғандықтан, осы дрондарды жан-жақты зерттеп, қосымша шетелдік азаматтармен, шетелдік біздің серіктестермен бірге отырып, қазір бір үлкен жобаларға бір қадам басып жатырмыз. Соның ішінде балаларды оқыту, ересек адамдарды оқыту, жаңағы жасанды интеллектті қолдану арқылы заман талабына сай ақылды қала, ақылды үй тақырыбында осы дрондарды жан-жақты қолданумен айналысып жатырмыз. Сіздердің бір ай бұрын қателеспесем Астана IT Астана Хабта, иә, сіздер орталық аштыңыздар. Дронтех центр деп аталатын орталық аштық, Ардварк деген компаниямен бірге отырып, инициатива сол жақтан болды да, ең бірінші қосыла отырып осыны аштық. Қазіргі таңда біз осы дрондарды оқыту, яғни оны қалай басқару керек, ұшқышсыз ұшу аппараттарын қалай басқару керек, заңнамаларын осының бәрін қазір оқытуды бастап жатырмыз. Астана IT университетімен бірге отырып, Астана IT университетінің өзінің керекті жабдықтарының барлығы бар, оқытуға байланысты арнайы ұшу алаңы бар, үлкен қауіпсіз жерлері бар. Яғни өйткені дронның өзі 60 кішкентай ғана 45 граммдық дронның өзі 60 километр сағатына дейін жылдамдыққа жетеді. Сондықтан да көлік сияқты, иә, тіпті 300 километрге дейін жететіндер бар. Оған сол адамның өмірін сақтап қалу үшін қауіпсіздік ережелерін сақтау мақсатында біз соны арнайы алаңдарды іздеп осы Астана IT университетімен бірге отырып жұмыс жасап жатырмыз. Иә, енді дрондар ол бүгінгі біздің тіршілігіміздің бір бөлігі, әсіресе құтқару қызметінде, әсіресе барлау қызметінде, жалпы жан жақты. Бірақ былайынша алып қараған кезде дрондармен қазір кішкентай балаларда
қолдануды үйренген балаларға арналған нұсқалары да бар. Аз функциялы, шағын жаңағы жылдамдығы шектеулі, бірақ бала қолдана алады. Мен қызым сұрап жүр, менен масқара. Иә, оның әртүрлі. Балаларға да қолдануға болады, сіздер балаларға үйретесіздер, солай ма? Үйретеміз, 10 жастан бастап, енді тіпті 5-6 жасар балаларды алмаймыз әрине, 10 жасар балалардан бастап, арнайы өздеріне шағын, жаңа өзіңіз айтып кеткен функциялары кішкене аздау, бірақ, яғни егер де, мысалы, шашыңа түсіп, қасына, мысалы, шұпыратса, немесе жақын бір жарты метр көлемде жақынатын болса, өз өшіп қалатындай арнайы сенсорлармен жабдықталған сондай дрондармен біз оқытамыз, өйткені ол әрине қауіпті, ертең балаға қауіп келтірмес үшін арнайы оқытамыз. Ол тек қана басқару емес, оның ішінде бағдарламалау, мысалға, ол жас кезінен бастап қалай бағдарламалау керек, оның техникалық... IT қабілеттеріне дамытамыз. Техникалық ойымен бірге, мысалға, оның тек қана бағдарламалау емес, бағдарламалауының ішінде, мысалға, математика жатады. Оның ішінде ол көлемді, яғни ғылыми түрде көлемді аэродинамика, механика, мехатроника, оның барлығын қалай істеу керек. Кішкене ересек балаларға, мысалға, пайканы қалай жасау керек екен, одан кейін үшті модель, мысалға, бір нәрсе сынып қалса, пропеллер немесе рамасы, оны өз ақ шығарып, принтерден суретін салып, үшті моделін, оны принтерден шығарып, қайтадан орнына қойып қана болады. Оны неше күндер бойы, айлар бойы күтіп отырмаймыз, мысалға, қашан келетін. Оның барлығын біз осы үйретеміз, және де қалай құрастыру керек, өзіміздің қазақстандық әрине біз оның толықты 100% әрине біз қазіргі таңда істей алмаймыз. Келешекте 1-2 жылда бұйырса осының барлығын жасайтын боламыз. Енді тағы бір сұрақ, ол жақында сіздер Оңтүстік Кореяда болдыңыздар, көрмеге қатысты. Көрме жоқ, енді болады. Оңтүстік Кореяның адамдар бізге келді. 30-40 шақты адамдар. Шамамен қателеспесем, 10 шақты компаниялар өздерінің дрондарын ұсынды, және бізге серіктестік болуға шақырды. Біз бұйырса осы мамыр айының басында баратын боламыз. Олар бізге арнайы шақырту беріп, бірге жұмыс жасақ деген ұсыныс келді. Әлемдік нарықта осы дрон мәдениеті десем бекен қалай болады екен? Дрон технологиясының дамуы, осыны біздің күнделікті өмірімізге енгізу бойынша, біз рейтингті қарастыратын болсақ, қандай? Енді оны мен сізге нақты оның статистикалық мәліметтер жоқ, бірақ енді осы жақында келген біздің серіктестеріміз, сол Оңтүстік Кореядағылар, олар 50 жылдай болып айналысып жатқандарына, мен мысалға 5 жыл бұрын бастаған кезде адам таппайтынмын мысалға, иә. Әрине бар, мысалы, бірге жұмыс жасап жатқан компания Aardvark, олар 2016 жылдан бастап тек қана әртүрлі қызмет көрсетеді, бірақ олар оқытпайды, мысалға, қазір бұлтырдан бастап оқыта бастадық, мысалға. Яғни оның қалай қолдану керек, немен айналысу керек деген сияқтың барлығын біз қазірден бастап жасап жатырмыз. Енді басқа әлемдермен салыстырудың қажеті жоқ, ол әлем қашан, мысалға, басқа мемлекеттер қашан құрылды, біз қашан, мысалға, өзіміздің тәуелсіздігімізді алдық, мысалға, оның барлығын кішкене еске алу керек. Түсінікті. Біз енді Аружан өзіңізді сөзге тартсақ, мен түсінгенім бойынша сіз жаңа қосымша шығардыңыз, ол әлі елге таныстырылып үлгермеген, иә? Иә, ала жұрса бір аптаның ішінде шығады. Мен негізі екі стартаптың басқарушысымын. Бірінші стартаптың есімі Импро. Импро бойынша біз IT мамандықтарға үйретеміз, студенттерді, жас кәсіпкерлерді. Ал екінші қосымшамыз, оның есімі Аман, ол қазіргі таңда жедел жәрдем SOS батырмасы арқылы жедел жәрдемді іске қосатын қосымша болып табылады. Ол оның бірінші релизі бір аптада шығатын болады. Жа, осы жедел жәрдем қосымшасы туралы толығырақ айтып беретін болсақ, мысалы, жүктеп алуым керек па? Жүктеп аласыз, иә, App Store немесе Play Market-тан жүктеп алатын боласыз. Қазір бар, иә? Сол қазір айыл және, иә, бір аптаның ішінде шығады, иә. Бірақ негізі қосымша дайын. Аха, қосымшаның ішінде не бар тағы? Жедел жәрдемнің SOS нүктесі бар. SOS нүктесі, иә, егер мысалы сіз бір қылмысты жағдайда немесе қауіп төніп тұрған болса, сіз сол батырманы басып, ол жаңағы жедел жәрдем жүйесін тез іске қосады. Және одан бөлек, сіз батырманы басқан кезде, сіздің аймағыңызда болып жатқанын барлығын аудио және видео фиксация жасайды. Яғни, егер, мысалы, бірдеңе болып қаса... Сөйлей алмай атса адам, мысалы? Иә, сөйлей алмай жатса, немесе бірдеңе болып қойып, оны дәлелдеу керек болса, мысалы, бізде оның аудио және видео фиксациясы бар болады. Және одан кейін, нүктені сол жаңағы батырманы басқан кезде, біздің клиентіміз оның
жедел контактілеріне де информация кететін болады. Сол мысалы экстра қоңыраулар. Мысалы мен оған өзімнің ата-анамды мысалы қойсам болады, немесе іні қарындасымды қойсам. Онсыз да бар емес па телефондарда? Негізі қазіргі таңда iOS-та және барлық телефондарда сос батырма бар. Бірақ ол дерегінен полицияға жібереді. Ал полицияға хабарласып, оның барлығын түсіндіріп, желде күту керек, оның бәрін күткен кезде әрбір қауіп ол секундтармен жүреді ғой уақыт. Кейде хабарласамай сөйлесе алмайсыз. Кейде хабарласамай қалуларыңыз мүмкін. Ал бұл жерде біздің көмегіміз 3-5 минуттың ішінде жетеді келіп келетін болады. Яғни, мысалы енді Құдай сақтасын, менде қосымша бар дейік. Аха, қосымшаны ашамын. Иә. Сос деген нүкте тұрады, кнопка. Иә, кнопка. Басқанда. Басқан кезде ең бірінші сіздің радиусыңыздағы 1,5 километрдегі біздің бригадаларға мәлімет кетеді. Мысалы, Аружан қазір қауіпті жағдайда деген сияқты. Сосын ол сіздің нүктеңізді геолокация бойынша тауып, жаңағы біздің жедел қызметкерлеріміз 3-3,5-5 минуттың ішінде келетін болады. Келетін болады. Ол үшін мен сөйлесуімнің қажеті жоқ. Сөйлесуіңіздің қажеті жоқ, тек қана кнопканы басасыз болды. Бұл яғни денсаулық сақтау министрлігі мен жедел жәрдем қызметтерімен барлығы реттелген ба? Жоқ, біз қазір күзет компаниялармен бірге жұмыс істеп жатырмыз, бірақ алла жаса 100 мың қолданушыға жеткен кезде біздің қосымшамыздың нағыз көмегі тиіп жатыр, міне осынша пайызға азайттық деген мәліметке осындай результатқа келген кезде біз міндетті түрде бірге жұмыс жасайтын боламыз. Жедел жәрдеммен, полициямен бірге. Мысалы, тұрмыстық зорлық-зомбылық туралы заң криминализацияланды. Бірақ, мысалы, енді қарапайым әйел немесе ер адам, біреу әйтеуір көзі көгеріп қалса, бұл кем дегенде 2 жыл бас бостандығынан айырылады. Бірақ оны дәлелдеу үшін кейде ол жаңағы унитазға соғып алды деуі мүмкін. Немесе еденге құлап қалды деуі мүмкін. Соны дәлелдеу үшін жаңағы қосымша айналадағы дыбыс естілуі және видеоны толығымен, мысалы, телефон сіздің осылай жатса, мына телефонның камераның төбеге қарай барлығын жазып алады. Не болып жатыр, дыбыстар не болып жатыр, бәрін жазып. Дыбыстарды да, видеоны да толығымен жазып алатын болады. Түсінікті болған екен, өте өзекті уақытта шығарылып жатырмыз. Әдемі шығарып жатыр екенсіздер. Бұл ақылы ма? Ақылы, иә, айына біздің қазіргі аудиториямыз қыз-келіншектер және оқушылар болады. Оқушыларға айына 990 теңге. Ал қыз-келіншектерге 3000 теңгедей болады. Ер адамдар ше? Олар да тұрмыстық зорлық-зомбылық. Әзірге таңда бізге келіп түскен запростар бойынша тек қана қыздардан. Өтінім тек енді жалпы физикалық әлсіз топ өкілдерінен. Енді заңды ғой, мен әзілдігім бұл жатырмын, әзіл болатын тақырып емес негізі. Түсінікті, ал қазақша нұсқасы қашан? Алла жаса, бірінші релиз орысша түрде шығады. Себебі бірінші релизіміз біз Астана Алматыны қамтимыз. Ал 2-2,5 айдан кейін қазақша нұсқасы мен бүкіл Қазақстан аумақтарында шығады. Тіл таңдау мүмкіндігі туындайды, иә? Түсінікті. Ал енді 2 IT қыз отыр жанында, иә, менің. Айтыңыздыршы, IT-ға ер адамдардан көрі қыздар көбірек икемді дегенмен келісесіздер ма? Қыздардың қызық болуына сенесіздер ме? Мен естим, Астана Хабқа жиі барам. Шыны керек, ол жерде дос көп. Бірақ көбі сайды, қыздар, мен жаңағы Астана Хабтың бұлтыр жаңағы силикон, қалай болады? Силикон Вали. Сол жерге көрме болған кезде, мен өзім көргенім, қыздар көп. Қыздар көп, иә. Презентацияның бәрінде қыздар жүр, бәрін дұрыстап түсіндіріп беріп, қыздар, мен таң қалдым, айтсай, қыздар. Яғни бұл қыздар үшін икемді мамандық. Икемді, иә, өйткені мысалға ертең мысалға бала шаға үй жағдайында үйде отырып та жұмыс жасауға болатын жұмыстардың бірі. Және де әйел адамдар, мысалға біз Раржан екеуміз технологияны таныстық. Технологияны біразда ғана 17-19 сәуір күндері бізде үлкен бір мерекелік шара болды. Форум, бұл орта азиялық форум болды. Сол кезде таныстық. Сол кездегі вайб, сол кездегі атмосфера мүлдем ерекше. Сездік. Әйелдер.
көрдік. Барлығы, я, үлкен жетістіктерге жеткен, ақылды, өте қазіргі заңға, қазіргі трендке сай, барлығының өзін бір берерлік, бөлісерлік ақпараты өте мол, да, бай. Сол кезде біз, я, мен осындай қыздардың шырақ болғанына, кәдімгідей бір іштей мақтанасыз, ертең осыны көп заттарға үйретуге болады да, осының барлығы. Меніңше ол тек қана қазір ер адам, әйел адам деп әрине бөлінеміз, бірақ соған қарағанда да ол қазіргі стереотип. IT саласында тек қана ер адамдар болу деген ол ешқай жер заң түрде жазылмаған. Оның әйел адамдар тек қана, ең бастысы біз бұл әйел адамдар үшін өте бір қолайлы да ыңғайлы. Мен мысалға өзім сабақ беремін, қашықтан жұмыс істеуге келем, кетем, мысалға басқа жаққа, басқа жұмыстарды, басқа жобаларды аласың. Оның барлығы міндетті түрде таңертең кешке шейін бір жерде отыру, ол мысалға әйел адам үшін, мен үшін мысалға, иә, өте қиынға соғады. Фриланста болуға мүмкіндік бар, иә. Және одан бөлек біз мысалы импро стартап бойынша Каспи банк, Халық банк немесе Фортен банкпен жұмыс істеген кезде негізінен неге қыздарға көп қыздарды көбінесе алғысы келеді? Себебі қыздарда осындай коммуникационный навыктары көбірек болады ұлдарға қарағанда. Оңай тіл табысады. Себебі, иә, оңайырақ тіл табысады, тез жедел түрде түсініп алады, более активный болады да, мысалы. Неге? Шырағырақ болады, себебі қазіргі таңда жаңағы программаны білу, кодтау білу ол жеткілікті емес. Себебі оны қазір қыздар да, ұлдар да жақсы біледі. Ал қыздарда жаңағы коммуникативті шырағырақ болғаннан кейін, арқасында оларды жұмысқа көбірек алады. Ол ондай тенденция қазір тек қана Қазақстанда емес, бүкіл әлемде де біз мысалы Америкада да, Ұлыбританияда да болған кезде көптеген стартаптардың басқарушылары олар әйелдер. Неге десеңіз, себебі әйелдердің көзқарасы және бизнесті жүргізуі ер адамдарға қарағанда басқаша. Түсінікті. Сіздің командада 6 адам бар, иә? Иә. Сізде? Бізде 10 шақты адам. 10 шақты адам, бірақ бізде көп алып тұрсыз ба? Кім көп? Жігіт көп па, қыз көп па? Бізде жігіт көп. Иә? Енді түсінікті болды. Менде де солай деймін. Бізде біз үлкен компаниялармен жұмыс жасаймыз, оларға қызмет көрсетумен айналысамыз мысалға. Олар бүгін мысалға біздің компания шахтаға түсті, оның үлкен бір адамның қолы жетпейтін жерлерге дрондарды ұшырып, барлаумен айналысты да. Ол жерге қыздарды жіберу меніңше өте қауіпті. Бұны сұрап отырғаным, қыздар, енді шын мәнінде біз үлкен ұлттық арнада отырмыз. Мен өз басым нәзік болғаннан кейін әрине аруларымыз үшін үнемі мақтаныш сезім болады, бірақ жаңағы арулардың мықтылығын айта отырып біз ер азаматтардың мүмкіндіктері, қабілеттерін құнсыздандырмауымыз керек. Әркімнің өзінің орны, әркімнің өзінің мүмкіндігі бар. Бәрібір де қыз жақсы жұмыс істей алады десе, еркек жақсы істей алмайды деген сөз емес. Демек, ер адамдарға бәлкім коммуникативтік қабілетті дамытып жіберу керек. Бірақ енді бұл жерде дәл осы месседждің астын сызып айтып отырғанымыз, осыдан біршама уақыт бұрын жаңағы Аида ғалымқызы, мәдениет және ақпарат министрі 2030 жылға қарай осы IT ол арулардың негізгі қабілеті, негізгі мамандығы, негізгі бағытына айналады деген болжамын айтқан еді. Қазіргі көріністерді қарап отырсақ, шынымен де солай болатынға ұқсайды. Әсіресе енді қашықтан жұмыс істеу, декретте жаңағы шығармашылықпен айналысуға мүмкіндіктер, компания басқару деген. Сондықтан бір үлгі болсын деп, әсіресе қыздары IT-ға барамын деп жатқан кезде ата-аналары қой, ол жігіттің жұмысы ғой, тұра-тұра асықпа дейтін тосқауыл қоятынын білемін. Көрсін, білсін, үйренсін, нәтижеге жетіп отқан қыздарымыз бар, мақтаныш тұтып айтуға болады. Міне мынандай кейстер бар деп таныстырып отырмыз сіздерді. Табыс тілеймін, шыны керек, көп рахмет. Жеңістер көп болсын. Құрметті көрермен, біздің аздаған үзілісіміз бар, содан кейін хабарымызды жалғастырамыз. Хабарымызды әрі қарай жалғастырайық, құрметті көрермендер, тікелей эфирдеміз. Ғылымдағы арулар, ғылымдағы адамдар әрдайым дамудың процесінде болады, және ол өте қажет, әйтпесе
оқыған түйген біліміңізден пайда болмай қалады. Сол үшін білімді тек қана бір ғана бағыттағы, бір ғана жаңаға білім ошағындағы мамандардан емес, жан жақты алған сайын сіздің қабілетіңіз де масштабы үлкейе түседі. Осыған сәйкес дәл қазір сіздерге қажет ақпарат. Болашақ стипендиясына және 500 ғалым ғылыми тағылымдамаларына құжат қабылдау 29 сәуірден басталайын деп жатыр. Оның иегері атану үшін қандай шарттарды орындау керегін менің ойымша барлығымызға біліп алу керек. Бұл туралы енді толығырақ студиямызға келіп, халықаралық бағдарламалар орталығы акционерлік қоғамы құжат қабылдауды ұйымдастыру басқармасының бас менеджері Гүлзат Асанбаева айтып беремін дейді. Ендеше Гүлзат қарсы алайық. Гүлзат ханым, келіңіз. Қош келдіңіз. Рахмет. Түрледіңіз. Сонымен Гүлзат ханым, биыл 29-ына дейін құжаттардың бәрін дайындап, онлайн ЕГО арқылы өткізу керек, е? Солай ма? Қандай құжаттар, бәрін түсіндіріп айтып берсеңіз. Болашақ бағдарламасы аясында да құжат қабылдау ЕГО порталы арқылы жүргізіледі. Академиялық оқуға баруға болады болашақ бойынша, магистратура, докторантура, резидентураға және тағылымдамаға баруға болады. Тағылымдамаға бару үшін белгілі 7 санат бекітілген: инженерлік техникалық қызметкерлер, медициналық қызметкерлер, бұқаралық ақпарат құралдарының қызметкерлері, мектепке дейінгі орта кәсіптік білім беру деңгейінің педагогтері, мәдениет, туризм, спорт саласының қызметкерлері және сот қызметкерлері қатыса алады. Осы талаптар категорияларға, санаттарға сәйкестер тағылымдамаға бара алады. Сонымен қатар бізде 500 ғалым бағдарламасы бар, онда ғылыми тағылымдамаға бара алады. Биылғы таңда құжат тапсыру жаңа платформа іске қосылуда. 500 ғалым бағдарламасы бойынша жаңа платформа арқылы құжаттарын тапсыратын болады. Яғни құжат тапсыру үшін Астана қаласына келудің қажеті жоқ. Болашақ бағдарламасы болсын, 500 ғалым бағдарламасы болсын, барлығын онлайн форматта тапсыруға болады. Ол сол платформаға ма, әлде ЕГОВ-қа ма? ЕГОВ-қа ол болашақ бағдарламасы бойынша. Жаңа платформа ол 500 ғалым бағдарламасы бойынша. Қалай аталады? Қазіргі таңда сайтқа ақпарат шығады ол туралы. Болашақ кез сайтына. Болашақ.gov.kz сайтында. Болашақ.gov.kz сайтында жаңа платформа туралы ақпарат болады. Сол ақпаратты аламыз, сосын 500 ғалым. 29 сәуірден бастап құжат қабылдау басталады. Ол 500 ғалым, е? Иә, ол 500 ғалым. Сол кезде іске қосылады. Осы 500 ғалымға кімдер үміткер бола алады? Яғни ол өзінің белгілі бір талаптары бар. Соңғы 12 ай сол таңдаған мамандығы бойынша жұмыс өтілімі бар кісілер, ғылыми дәрежесі, яғни атағы бар кандидаттық, докторлық, ең кемде магистрлық дәрежесі болу керек. Ғылыммен айналысатын, яғни ғылыми тағылымдама, сол кісілерге арналған тағылымдама шетелде өту үшін шақырту қағаздары болу керек. Шетелдің жоғарғы оқу орнынан мемлекеттік және шет тілін білетін деңгейін анықтайтын сертификаттары болу қажет. Енді IELTS сертификатын алатын болсақ, ол 5.0 деңгейінде болу керек. IBT, TOEFL, IDP 35 деңгейінде болу керек. Duolingo деген сертификат бар, ол 80-нен жоғары болу керек. Duolingo әлі жүре ме? Иә, ол 80-нен жоғары болу керек. Қазақ тілден CAS тест B1 деңгейінде және CAS ресми тест B1 деңгейінде болу керек. Яғни ғалым, магистр, иә, магистр деген. Ең кемінде магистр дәрежесі болу керек. Ол жаңа шетелдік университетпен өзі байланысқа түседі, хат жазады, сосын шақырту алады, барлық қадамдар кезеңдерінен өтіп, шақырту алғаннан кейін осы болашақ 500 ғалым бағдарламасы бойынша қатысады. Бағдарламасы болу керек, 16 пункттен тұратын өзінің үлгісі бар. Ол жақта немен айналысады, қандай тақырыпты ашады, соны толықтай жазу керек. Нені зерттейді, иә. Ол екі жақты бекітілген болу керек. Шақыртып жатқан жақпен және өзінің жұмыс орнымен. Сол талаптарға сәйкес болған жағдайда бізге жаңағы онлайн платформа арқылы құжаттарын тапсырып, конкурстық іріктеуде онлайн форматта жүреді. Яғни Астанаға үміткердің келуі қажеті жоқ. Конкурстық іріктеу де, құжат тапсыру да барлығы онлайн форматта болады. Ал егер шетелде жүрген адам болса ше? Шетелде... Уақытша қазір көп қой жастарын, шетелде тұрып жатқан. Соңғы 12 ай осы жерде Қазақстан республикасында ғылыммен айналысып, жұмыс өтілімі осы жерде болу керек. Мен білсем, сол мысалы тағылымдамадан өтуге ниетті ғалым, профессорын да өзі таңдап алу керек, барлығы. Тек қана содан кейін шақырту болады. Осы тұсқа келген кезде болашақ бағдарламасына қатысты, мен әлі ескі шарттарға үйреніп қалған адамдар білместік танытып жатады. Қай жағынан білместік? Мысалы, кейінгі бірнеше жылда өзгерді ғой. Яғни бірінші шетелдік білім ошағынан шақырту алып аласың, барлығы бірінші қадамды жүзеге асырасың, сосын барып конкурстық іріктеуге қатысасыз. Конкурстық іріктеуде кімдерге приоритет қойылады? Бізде болашақ, нақты болашақ бағдарламасы бойынша жеңілдетілген санаттар бар.
ол ауылды елді мекеннен шыққан үміткерлер үшін, медицина қызметкерлері үшін және инженерлік техникалық қызметкерлер үшін. Оларға шақырту қағазын алудың қажеті жоқ. Олардың қолдарында, яғни IELTS емтиханы, ағылшын тілін білетін сертификаты болса, сонымен бізге келеді, құжаттарын тапсырады, ол кісілерге 12 ай тілдік курс беріледі, 9 ай Қазақстан Республикасында. Фондышын. Иә, 3 ай шетелде. Яғни сол деңгейдің бәрін өткеннен кейін, қажетті деңгейде сертификат алғаннан кейін, ол кісілерді сосын шетелдің жоғарғы оқу орнына, орталық орналастыруға көмектеседі. Тілдік курс осы Қазақстанда болады. 9 ай, иә. Астана, Алматы қалаларында өтеді 9 ай. Одан кейін тағы да емтихан тапсырады, белгілі бір деңгейді алу керек. Одан кейін 3 ай шетелге барады тілдік курсқа. Тағы да емтихан тапсырады. Жаңағы шектеу бар ма, мысалы, оқу орындарына қатысты жаңағы тағылымдамадан өтуге? Тағылымдамадан меморандумға қол қойған тек қана сол список бойынша тізім бойынша? Жоқ, тағылымдамаға бару үшін жоғарғы оқу орындарының тізіміне қараудың қажеті жоқ. Болашақ бағдарламасы аясында. Ол академиялық оқуға баратын үміткерлер үшін болашақ бағдарламасы бойынша тізімге қарайды. Тізімге қарағанның өзінде де медициналық және шығармашылық мамандықты таңдағандар ол тізімге қарамаса да болады. Өйткені оларды біз қабылдаймыз және жұмыс органына жеке қарастыруға жібереміз. Шығармашылық деген қазір нақтылаймыз, бізге хабарласқан көрермен бар екен, бірінші тыңдап алайық. Қайырлы күн. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Сізді эфирге қосты. Қайырлы күн. Мен медициналық университетті аяқтаған едім, интернатураны. 2 жыл студент болып, қатар жұмыс істедім. Болашақпен тек магистратура мен. Байланыс үлкен кеткен сияқты. Тек, көрерменіміз сұрағын біздің редакторларға алдын ала айтады негізі. Тек магистратурамен ғана бара аламын ба шетелге деп сұрады екен. Өз бетімен түсетін үміткер болатын болса, резидентураға да бара алады. Докторантураға да бара алады медицина қызметкерлері. Магистратураға ол квота санатында. Тағылымдамаға да бара алады медицина қызметкерлері. Ол енді ол кісі қалай талапқа және қайсысы өзіне ыңғайлы соны таңдайды. Аха, оны нақты ақпараттардың барлығын өзіне қатысты біліп алу үшін. Иә. Сайтқа кірсе жеткілікті. Сайтқа кіруге немесе біздің орталыққа келуге жеке жаңа кеңес алуға, иә, кеңес алуға болады. Ал 500 ғалым бағдарламасы бойынша онда жоғарғы оқу орындары ұйымдарының тізімі бекітілген. Биылға енгізілген жаңашылдықтың бірі сол тізімнен болу керек. Егер болашақ бағдарламасында ондай тізім болмаса, 500 ғалым бағдарламасына белгілі бекітілген тізім бар. Сол тізімге сәйкес келу керек. Ал тағылымдамадан өту? Сол тағылымдамадан өту, ол 500 ғалым бағдарламасы бойынша. Онда тізімге сәйкес келу керек. Ал болашақ бағдарламасында да тағылымдама бар. Бағана айтып кеткен жеті санат бойынша. Ол жерде тізімге қараудың қажеті жоқ. Нақты ол, яғни сіздің мамандығыңыз, сіздің салаңыз бойынша, мысалы, мамандандырылған ұйым болуы мүмкін. Ондай жерде өтуге болады. Ал жаңа шығармашылық дедіңіз, медициналық және шығармашылық деп жатырсыз. Жоғарғы оқу орындар, мысалы, медициналық, олар қандай дейміз? Ол тізімде болмаса да біз қабылдаймыз нақты медицина және шығармашылық мамандықтар. Сосын жұмыс органына жібереміз жеке қарастыруға. Ол кісілер жоғарғы оқу орнының рейтингін қарап, яғни барлығын қарап, саралап, бізге жауап бергеннен кейін біз конкурстық іріктеуге жібереміз. Шығармашылыққа кімдер жатады нақтылап айтып түсіндіріп өтсек? Шығармашылық мамандықтары енді творческий дейміз ғой, актерлік мамандықты таңдайтындар, осы жаңағы СМИ мамандығындағы кісілерді. Бұқаралық ақпарат құралдары, режиссура, продюсерлік, актерское мастерство. Актерлық. Өте көп тізімі. Оны сайттан көреміз. Иә, сайтта бар. Тағы қандай өзгерістер болып жатыр? Биылғы таңдағы енген өзгерістің бірі, ол 29 сәуірден бастап құжат қабылдау басталады. Екі бағдарлама бойынша да 25 қазанға дейін үздіксіз жүргізіледі осы 6 ай көлемінде. Конкурстық іріктеу 10 мамырдан 30 қарашаға дейін жүргізіледі. Ал егер үміткер биылғы таңда осы күз айында оқуға шетелге шығамын деп үміттеніп отырса, жоспарлап отырса, онда құжат қабылдауын мамыр айының ортасына дейін тапсырсын деп кеңес беретін едік. Иә, үлгеру керек, өйткені конкурста құжат тапсырғаннан кейінде конкурстық іріктеуді өтеді ғой. Ол да бір белгілі уақыт алады. Сондықтан мамыр айының ортасына дейін құжатты тапсырған дұрыс. Ал егер оқу жылын бұл жылға жаңағы қыркүйек айын емес, кешірек алам немесе келесі жылға алам дейтін болса, онда сол бекітілген мерзім бар ғой, 6 ай бойында, 29 сәуірден 25 қазан аралығында тапсыра берсе болады. Түсінікті. Бізге тағы бір көрерменіміз хабарласқан екен. Тыңдайық ендеше. Қайырлы күн. Сәлеметсіз бе? Алло, саламатсыздар ма? Сәлеметсіздер. Мен магистратура бойынша шетелге стажировкаға барып келген едім. Содан кейін стажировкада келгеннен кейін елде қанша уақыт бұл өтеу керек білім алып келген білімден? Иә.
Тағылымда қанша жыл өткеру керек? Үш жыл жұмыс өтілімдер болу керек сізде. Тағылымдамаға бар. Келгеннен кейінгі жұмыс істеу ғой. Иә, келгеннен кейін үш жыл жұмыс өтілімі болу керек. Осы мәселе қалай болып жатыр? Көп жағдайда енді біз көз алдымызда жүр ғой, көптеген болашақ пен келгендер. Мен білмеймін, қаншалықты мен әрине олардың құжатын жаңа тіркелген мамандығын зерттеп жүрген жоқпын, бірақ өз көзіммен көремін, мүлдем ол мамандықта жүрмеген. Ол кісілер міндетті түрде өтінім алып келеді жұмыс берушінің. Сол өтінім арқылы үш жақты шарт жасасамыз біз. Яғни жұмыс беруші, біздің орталық және стипендиат. Міндетті түрде сол жерде үш жыл жұмыс өтілімін өтеу керек. Үш жыл болып қашаннан бастап өзгерді? Тағы үлкен қалаларда 5 жыл еді. Ол үлкен Алматы, Астана, Шымкент қалаларында ол болашақ бағдарламасы бойынша. Бізде екі тағылымдама ғой. 500 ғалым және болашақ бағдарламасы бойынша. Алматы, Астана, Шымкент қалаларында 5 жыл, өңірлерде 3 жыл. Ал 500 ғалым бойынша 3 жыл. Түсінікті Гүлзат ханым. Енді нақты өзі болашақ бағдарламасы бойынша немесе 500 ғалым бағдарламасы бойынша шетелде білімін кеңейткісі келетін адамдарға нақтырақ ақпаратты сайттан білу керек деп ойлаймын. Негізгі базалық ақпараттармен Гүлзат ханым бөлісті. Құрметті көрермендер, ойларыңыз болса ертерек қимылдаңыздар, қамданыңыздар. Рахмет сізге. Құрметті көрермен, өздеріңізбен ертеңгіден қоштасамыз. Жаңа бір ақпараттар топтамасымен студияда қауышқанша амандық болсын.